Армысыз, қадырлы көрермен, Жетісу арнасының эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Індеттен сақтану мақсатында отандық білім беру жүйесі қашықтықтан оқыту форматына көшкені белгілі. Бүгін сала мамандарымен жаңа форматқа қалай бейімделіп жатқаны туралы әңгіме өрбітетін боламыз. Студия қонағы Алматы облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Жаңыл Мағданқызы. Қош келдіңіз. Рахмет. Жаңыл ханым, енді оқушылар демалысқа жіберілгенін білеміз. Балабақшалар штаттық режимде жұмыс жасап жатыр. Колледж сондай-ақ демалысқа жіберілді студенттердің барлығы. Министрдің хабарлауынша балабақшалар еліміздегі төтенше жағдайға байланысты жаңағы штаттық режимде жұмыс істеп жатыр дегенімен балаларды мектепке дейінгі жаңағы ұйымға бару-бармауын қазір ата-аналар шешеді. Дұрыс. Жібереді, жібермейді. Егер келмеген үшін балабақшадан балалар шығарылмай ма? Баланың орны сақтала ма? Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, біздің балаларымыз балабақшаға бару-бармау ол ата-ананың өз еркінде. Өз еркінде. Себебі ол балалардың орындары сақталады. Оған ата-аналар қам жемеу керек. Қазіргі күнде біз 16 наурыздан бастап мониторинг жүргізіп отырмыз. Балалардың азайына қарап отырмыз. Себебі бүгінгі күнге балабақшаға жалпы бәрі 85600 бала барып отырса, бүгінгі күнге 16% құрап отыр. Мен ойлаймын, бұл мәселе шешілді, біз оған қарап отырмыз күнделікті. Бүгінгі күнге бізде министрлікпен де сөйлесіп отырмыз. Министрліктен нақты бір хат келіп, нақты бұйрық шығарылса, онда оны біз жеткіземіз жергілікті жерге. Ал тәрбиешілер жөнінде не айтасыз? Тәрбиешілер қазір енді бала саны азайғаннан кейін тәрбиешілерді қазір еңбек демалысқа кетіп отыр. Бірақ та осы штаттық режимде балабақшаларымыз жұмыс істеп отыр бүгінгі күнге. Ата-аналар балабақшадағы жаңағы балалар үшін төлейтін төлемақының... Төлемақысы, сіздер білесіздер, ол кісілер тамаққа төлейді. Бала бармағаннан кейін ол ақыны төлемей, карантиніміз біткеннен кейін 16 сәуірде келеді. Жақсы түсінікті. Енді орта білімге көшсек. Орта білім өздеріңізге мәлім, 16 наурыздан бастап 5 сәуірге дейін біздің мектепте оқитын балаларымыз каникулға шықты. Қазір ол балаларымыз каникулды. Өз үйлерінде ата-ананың жанында. Қазір біз нақты бұл балалар 5 сәуірден кейін қашықтық оқытуға шығамы шықпаймы деп айта алмаймыз. Себебі нақты ондай тапсырма бізге әлі берілген жоқ. Бірақ оған қарамастан біз педагогтарға, мұғалімдерімізге тапсырма беріп қойдық. Себебі ол кісілер қазір үйлерінде қашықтық оқытуда. Сонымен осындай жағдай туындап отырса, оған дайын болу керек педагогтарымыз. Сол үшін білім басқармасы бұл жұмысты өз тарапынан жүргізіп отыр. Демек, әлі жаңағы қашықтан оқыту мәселесі толық шешім тапқан жоқ. Толық шешілген жоқ. Оған да біз министрліктен бір нақты хат аламыз, немесе бір бұйрық алу керек біз. Әлі балаларымыз каникулды. Оны бәрі білу керек. Менен де өзімне қайта-қайта сұрай береді. Көршілер болсын, далада болсын. Басқа бір мекеме кіргенде мен айтам, қазіргі балалар, біздің оқушыларымыз мектептегі, олар каникулды. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етіп жатырмыз, сондықтан қандай да бір студия қонағына көкейіңізде жүрген сауал болса, міндетті түрде хабарласыңыз. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Студия қонағы Алматы облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Жаңыл Мағданқызы. Жаңыл Мағданқызы, енді мынау орта мектепке қатысты жақсы түсінікті қашықтан оқыту, ал енді студенттерге қатысты. Студенттерге қатысты, студенттеріміз 16 наурыздан бастап қашықтық оқытуда. Бастады. Себебі бізде облыста 78 колледжіміз бар, оның ішінде жекеменшік 34 колледжіміз. Әрбір себептен қазір нақты жұмыстеп отырған жекеменшік колледждің 29-ы, сонан кейін мемлекеттік колледждің ішінде 4-теуі күйстің системасында орналасқан, ол білесті Жауғашты, Заречный деген ауылдарды. Бізде 28 мың студентіміз бар. Олар бәрі қазір қашықтық оқуға көшті. Бізде білім беру платформалары бар, өздеріңіз білесіздер. Google Classroom деген, Platonus деген, Edu деген, EduPage, білім модул деген. Сол платформа арқылы біздің студенттеріміз оқу жатыр.
Ал енді мынау осы қашықтан оқытуға қатысты интернет көп жерлерде өте баяу, тіпті кейбір ауылды шалға жерлерде жоқ. Сіздер осыған қатысты қандай да бір шара қолданып, барлық студенттерді ауылға бармай, қалада қал, өйткені осы жерден қашықтан оқисың деген сияқты бір міндеттемелер жасадыңыздар ма? Олар қалай оқиды? Енді дұрыс сұрақ қойып отырсыз. Кешеде брифингте бұндай сұрақ болды. Мен айтып отырмын, енді бізде барлық мекемелеріміз, мектептеріміз, балабақшаларымыз, колледждеріміз 100% қамтылғанмен, өздеріңіз білесіз, ауылды жерде бұл шараны енді жергілікті органдар шешу керек еді. Содан кейін Қазтелеком деген мекемеміз бар, сол кісілерге байланысты. Соған қарамастан енді тіпті жағдайы жоқ студенттер де бар ғой, ол ешкімге жасырын емес. Бұл жерде біз тапсырма беріп отырмыз, қағаз түрінде сондай жұмыстарды атқарады почта арқылы. Енді мынау қазір түрлі үйірмелер бар оқушыларға. Жаңағы көркем суретіміз бар, музыкамыз бар. Онда үйірмелер жұмысын жалғастырып жатыр ма? Жоқ, барлығы тоқтатылды ма? Жоқ, 16 наурыздан бастап бізде облыс бойынша 42 сондай мекеме бар. Барлығы жабылды. Соның ішінде үшеуі жекеменшік мекеме, оларға да тапсырма берілді. Себебі өзірге баратын балалар саны аз емес. Сол үшін 16 наурыздан бастап олардың жұмыстары тоқтатылды. Енді дәл осы төтенше жағдайда ата-аналар мен оқушыларға өз тарапыңыздан қандай да бір ескертуіңіз, мәлімдемеңіз бар ма? Мен ойлаймын, осы коронавирус мәселесі мынандай сұрақтарға мен өзімді де ойланып отырғанда меніңше қазір әрбір адам, әрбір азамат бізде түсініп отыр тазалықтың маңыздылығын. Ең бірінші, соның кейін денсаулықтың қадірін де түсіну керек. Себебі өздеріңіз көріп отырсыз, бұл әлемде болып жатқан жағдай, адам баласы әлсіз болып отыр. Сақтынбаса, құдай сақтайды деп біз қазақтар жүре бермеу керек, біз өзіміз сақтану керекпіз. Соны айтайын деген. Енді мынау алдағы уақыттарда дәл қазір студенттер қашықтықтан оқытуды жүзеге асырып жатырсыздар студенттермен бірге. Алдағы уақытта бұл орта мектепке де кіріп, біз бұны ары қарай жалғастырып пайдаға асыруымыз мүмкін бе? Болжам қалай болып жатыр? Сіз дұрыс сұрақ қойып отырсыз. Себебі осы министрлікте арнайы бір топ құрылып, осы мәселелерді қазір шешіп жатыр. Себебі біз қазір білмейміз ғой, 5 сәуірден кейін балаларымыз мектепке келе ме, жоқ, бұл карантин созыла ма. Сонда министрлікте сол мәселемен айланысып жатыр. Біз өзіміз өз тарапымыздан айланысып жатырмыз, біз оған дайын болу керекпіз. Ал бүгін балалар тарап кетті, мұғалімдер қазір жұмыссыз, солай ма? Жұмыссыз емес. Мұғалімдер қашықтықта отыр өз үйлерінде, бірақ та өз жұмыстарын оқу процесіне сәйкес өз жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сонан кейін мынандай дайындық жұмыстарды біз тапсырма бергеннен кейін сонымен айланысып жатыр. Бізге хабарласқан жұмыссыз деген ондай ой дұрыс емес. Себебі ол кісілер өз жұмыстарын атқарып жатыр, ол жұмыстарына жалақы алады, орындары сақталады. Сол себептен біз оның бәрін қарап мониторить етіп отырмыз. Рахмет, түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы күн, көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіздер ма, менің сұрағым осындай. Біз Қазақтелекомнан вайфай, телефон өшіп тастағанбыз кезінде. Енді қайтадан қостыру керек, бірақ оның бағасы одай. Сондықтан балаларымыз студент, қашықтан оқуға осы кедергі болып тұр. Енді ұялы телефонмен сабақ оқу ыңғайсыздау, жауап беру мысалы сол жағынан. Сол жағын қалай шешсе болады, қалай көмек болады? Қазақтелеком бағасын түсіре ме вайфайдың, интернет қосылудың? Рахмет сауалыңызға, көрермен. Түсінікті шығар сұрақ. Иә, сұрақ түсінікті. Себебі бұл сұрақты бәрі қойып жатыр. Министрлік бұл мәселені біледі. Министрліктің айтуы бойынша бұл мәселені осы Қазақтелеком болсын, басқа желілер болсын, сол кісілермен шешеміз. Ол тегін болатын сияқты әңгіме болды. Жаңыл ханым, дәл қазіргі мынандай төтенше жағдай уақытында әлеуметтік жағдайы төмен, көп балалы отбасылар деген сынды, сондай бір отбасыларға қандай да бір жеңілдіктер бола ма шынымен?
на уақытта жаңағы интернетін тегін қосып беру деген сынды. Мен жаңа айтып кеттім ғой, жоғарыда айтып кеткендей, интернеті бар болса, бар, жоқ болса, онда біз оны почта арқылы жұмыс істейміз. Нақты қағаз форматында жұмыс істейміз. Оған ата-аналар қам жемеу керек. Жақсы түсінікті. Енді дәл қазіргі уақытта кітапханалардың жұмысы, солардың барлығы онлайн рұқсат беріп жатыр. Бұл қалай жүзеге асырылады? Өздеріңіз білесіздер, барлық кітапханалар жабылды, бірақ та онлайн режимде өтіп отыр. Себебі бізде білесіз, 16 жылдан бастап күнделік деген білім беру платформасы бар. Оған бізде ата-ана да қамтылған, оқушыларымыз да қамтылған, мұғалімдеріміз қамтылған. Бүгінгі күнге мен сізге айтып кетейін, 45400 мұғаліміз, 393 мың оқушыларымыз және 300 мың ата-ана бұл күнделікке кіріп отыр. Сонымен қатар білім лент деген білім беру платформасы бар. Оғанды бізде ата-аналарымыз, мұғалімдеріміз кіріп, керек, өзіне керек материалдарды алуға мүмкіншілік бар. Мұғалім үйінде отырып, тест болсын, өзі тест жасаға мүмкіншілігі бар, керек тақырыпқа материалдар бар, лабораторлық жұмыстар, практикалық жұмыстар бар. Енді дәл мынандай жағдайда қазір біз оқушыларымызды ертерек демалысқа жібердік. Сақтық шарасы үшін негізгі уақыт бойынша 25 мамырда өздерінің жаңағы демалысына кететін еді. Алдағы уақытта бұл демалыс кейінге созылып кетпей ме? Оны қазір біз нақты сізге айта алмаймыз, себебі министріміз Асхат Аймағамбетов айтқандай, 4 күнге біз ертерек шығып отырмыз. Бірақ та Сочи сор оны жақсы ата-аналар бәрі біледі, ол бәрі қойылған. Балалардың сабағының сапасына ешқандай кедергі келтірмейді деп отырмыз. Сонан кейін енді нақты тапсырма берілгенде сонда сөйлесуге болады. 11-ші сынып бітіретін оқушыларға қатысты. Ұлттық бірыңғай тест. Оның жағдайы қалай болмақ? 11-ші сыныпта оқитын балаларымыз, олар қазір осы білім беру платформаларға кіріп, сабақтарына дайындалып жатыр. Сонан кейін мен ойлаймын, әрбір біздің оқушымыз келешегін ойлап отыр, ата-анасымен бірге ақылдасып отыр. Сонан кейін өзіне керек материалдарды алып, дайындалып отыр. Мен ойлаймын, енді әрбір баланың сана-сезімі оянып, осындай жағдайда мен не деп осы тестке дайындалып, тестті тапсырып, сонан кейін керек жоғарғы оқу орнына түсем деп жұмыс істеп отырды. Әрине, оңай нәрсе емес. Барлығының өзінің қиындығы бар. Тікелей мына интернет желісіне тәуелді болу, оның үстіне жаңаға әлі де қамтылмаған жерлер бар кезде, бұл жұмыс әлі де өзінің ауырлығын көрсететін шығар. Дегенмен алдағы уақыттағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз. Алдағы уақытта біз қазір айтып отырмыз, енді балабақшалар болса, мен сізге айтып кеттім, ол ата-ананың қарауына байланысты, балалар балабақшаға барады, немесе үйінде қалып отыр. Мектептерді мен сізге тағы айтып кеттім, мектептерді біз қазір тікелей мұғалімдермен жұмыс істеп отырмыз, әрбір аудан, әрбір қаламен. Себебі мұғалімдеріміз осы өзінің планына қарай, өзінің жоспарына қарай, оқу жоспарына қарай барлық сабақтарға дайын болуы керек. Сонымен біз күнделікті аудан қалалармен жұмыс істеп отырмыз, ВКС арқылы тапсырманы беріп отырмыз. Сонан кейін ол тапсырманы бергеннен кейін біз оны сұрап отырмыз. Сонымен бұл мәселені біз өте қатаң бақылауда ұстап отырмыз. Колледждерді айтсақ, колледждер енді 16 наурыздан бастап көшкеннен кейін оларды күнделікті біз мониторинг жасап қарап отырмыз. Жаңылмағдаңызды қауырт қызмет арасында аз уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Біз біргеміз, жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Үлкен рахмет. Сізге рахмет. Қадірлі көрермен, кешкі сағат 19:00-де мен сіздермен қайта қауышатын боламын. Аман есен болыңыздар.